Қарасаңыздаршы, мороженыймен қосып тұрып ішіп жатыр ғой. Ё-моё, өтірікші. Тамикош, қақтасың, Тамикош? Жоқ қой үйде Тамикош, достар, жоқ. Қарасаңыздаршы, көрінбейді, жоқ вообще Тамикош деген адам. Неғып жоқ? Ол қақта енді? Блин, Тамикош, қақтасың? Сәлем, достар! Достар, бізде бүгін дерзкий видео болайын деп жатыр. Короче, мен Тамикошқа, Тамириске пранк жасайын деп жатырмын. Сен типа Тамикош көрінбейсің, сен көрінбей кеттің. Короче, көрінбейтін Тамикош болады, достар. Бірақ мен оны көріп тұрамын, бірақ пранк қой, короче. Ол маған бірақ көрінбейді деп, мен оны алдаймын, короче. И ол не істейді екен, білмеймін, достар. Ол білем, біз көрінбейді десең, ол мороженое жейді. Негізі біз мороженое көп жегізбейміз, тәтті сулар, әрдеңе ішетін шығар, көреміз не істейтінін. Бірақ мен оны көріп тұрамын негізінде, әшейін пранк қой, достар. Тамикош бірінші іздейсіз да өтіріктен. Тамикош, қайдасың? Че-то сені көрмегеніме бір күн болды. Қайдасың? Қайдасың, Тамикош? Мынам ғой, пап. Ей, Тами! Папа, мынам Ей, ғой. Тамикош, сен маған көрінбей қалдың, прикинь. Папа. Достар, Тамикош жоқ, прикинь. Көрінбей қалдың, Тамикош, қайдасың? Тамикош! Ей, қолын біреу ұстап отыр ғой. Ей! Папа, мен тұрмын ғой. Тамикош, сен. Йо, Тамикош, достар, жоқ, көрінбейді Тамикош. Папа, мынам ғой. Ё-моё, Игнат етпеңізші. Қақта Тамикош? Мынамын. Көрінбей жатыр ғой маған Тамикош, көрінбей кетті, прикинь, кән Тамикош. Е, қақтасың, Тами? Мен көрінбесем, мороженое жеймін. Тамикош! Қақта Тамикош? А, достар, өтіріктен айтып жатыр, мороженое жеймін деген көріп қойдым, мен оны естіп қойдым, қазір көрейінші. Шынымен жейін деп жатыр ма? Мороженое алды, достар. Өтірікші, маған көрінбесе, онда мороженое жеймін деді. Көрейік қалай жейтінін. Йо, мороженое алды, достар. Көрдіңіздер ма, ол көрінбейсің десем, сразу мороженое жейді. Қарасаңыздаршы. Ё-моё. Қандай мороженое жеп жатыр? Дубайский ма? Мен жақсы көретін мороженое жеп жатыр. Дубайский, достар. Өтіп бара жатыр. Бірақ ол мені көріп тұр ғой негізі, иә. Папа, мына. Қақтасың, Тамикош? Тамикош, қақтасың? Тами! Мына тұрмын ғой. Достар, прикинь, көрінбейді Тамикош қақта екені. Ол менің дауысымды естіп тұр ғой бірақ, иә, достар, иә? Тамикош, қақтасың? Папа, мынамын. Мә, достар, Тамикош үйде жоқ болғанына қанша, бір күн болды. Қақта, сабақтан келмеді ма? Қақта сонда ол? Мен келіп қойдым уже. Тамикош! Прикинь, Тамикош көрінбейді, достар. Қараңыздар, мына жақ пустой стена, ешкім жоқ, көрінбейді. Оны мен су іше беремін. Коктейль. Достар, мен естіп қойдым оны, бірақ ол мені естімеді деп ойлап жатыр. Су ішейін деп жатыр мұздай. Достар, қандай сок алады екен сүттен кейін? Сок алды, прикинь, біз оған ішкізбейміз ғой тәтті сокты. Көп ішкізбейміз, бірақ сол алып жатыр, достар. Қарасаңыздаршы, мороженыймен қосып тұрып ішіп жатыр ғой. Ё-моё, өтірікші. Тамикош, қақтасың, Тамикош? Мынам. Жоқ қой үйде Тамикош, достар, жоқ. Қарасаңыздаршы, көрінбейді, жоқ вообще Тамикош деген адам. Неғып жоқ? Ол қақта енді? Блин, Тамикош, қақтасың? Бұл, достар, Тамикош әлі көрінбей жатыр. Қақта туалет, ваннаны көрейінші қазір. Қақта Тамикош, қақтасың? Ваннада да жоқ. Тамикош, қақтасың? Онда олар мен ақыр көрмесе, мен онда кроватьқа секірем. Кроватьқа секіремін дейді. Біз оған кроватьқа секіруге рұқсат бермейміз, достар. Ё-моё, секіріп жатыр. Ё, кроватьқа секіруге болмайды ғой, бұзылады ғой. Достар, сіздер де үйлеріңізде секіресіздер ма, не мамаларыңыздың, папаларыңыздың кроватына? Бұзылады ғой, сынады ғой секірсе. Бұзып жатыр үстін, достар. Ё-моё, бұған көрінбейсің десеңше, білгенін істейді екен ғой, қарасаңдаршы. Ё, шашып жатыр. Достар, мамасының косметикасына тиіспесе болды әйтеуір ше. Достар, қарасаңыздар, секіріп жатыр. Ей, не істейін деп жатыр? Мамасының косметикаларына тиісіп жатыр. Мамасының соткасы. Мамасының косметикалары қақта тұрады, көріп қалмасын. Мороженое жерге жақпаса болды. Косметикасын тауып алды мамасының. Оны бет сүрте ма ол косметикамен? Ол аузын сүртіп жатыр ғой мороженое жеген. Мамасы ұрсатын болды, достар. Мына косметикасының ішінде бәрін алып құртып жатыр, қарасаңыздаршы, достар. Мә, мына кроваттың үстіне секірді, бытшын шығарды. Мына жақта құртты. Ішім пісіп кетті, іше кеттім мен. Тамирис, қайдасың? Көрінбейсің сен, Тамикош. Ой. Қайдасың, Тамикош? О, Тамирис, Тамирис. Тамикош, қайдасың? Мынам ғой, папа. Қайдасың, Тамикош? Есік. Көрінбейді, достар, Тамикош ше, вообще көрінбейді. Қақта сонда, Тамикош? Қайдасың? Неғып көрінбейді бұл? Мороженое жеп жүр ма? Че то көрінбейді. Қайдасың, Тамикош? Онда мен ақыр олар көрмесе, ақыр мен далаға барып, достарыммен ойнап келемін қараңғыда. Далаға кетемін дейді. Қараңғы ғой дала, қалай далаға шығады қараңғыда? Жіберуге болмайды кішкентайларды. Өтіріктен пранк деп айта саламын ау деймін, достар, иә. Кетіп бара жатыр ма, көрейінші кәні. Аяқ киім киіп жатыр ма? Е мое, кетіп бара жатыр. Е, Тами, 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 бұл саған пранк. Біз сені көріп тұрық. Өтірікші мороженое жеді, сок ішті, кроватқа секірді, мамасының несін жақты бетіне, косметикасын. Енді далаға кетіп бара жатсың ба? Сен бізді көріп тұрдың ғой, иә? Иә. Естіп тұрдың ғой бәрін, иә? Өтірікші, біз саған пранк жасадым мен. Достар, прикинь, Тамикошқа көрінбей қалдым десем ше, бәленің бәрін бітіреді екен ғой бұл. Білгенін жасады ғой, короче, кроватқа секірді. Біз оған секіртпейміз, мороженое жегізбейміз ғой біз оған. Айына бір рет жейсің ғой тек мороженое. Там еще дубайский мороженое жеп жатыр ғой, базар жоқ, ең қымбат мороженое Дубайдан келген. Тамикош, саған пранк жасадық. Негізі сен көрінесің, шықпайсың еш жаққа. Кір үйге, сабағыңды оқы, бар, мороженое қойып қой, бар. Мақұл, жей берші, ақыры жеп бастадың ғой, жей берші. Е, кроватқа секіруге кетіп бара жатсың ба қайтадан? Секірме, бар, кроваттың үстін жинап қой. Достар, кроваттың үстін не, жинап қой. Бол, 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 жинап қой. Е мое, қарасаңыздаршы, достар, біз көрмей тұрдық деп, кроваттың үстін бытын шығарып тастаған. Давай, давай, жина. Достар, қыз деген үйде тірлік істеу керек, иә, осындайларды жинап, наоборот, бұзбау керек қой, жинау керек. Ой, сен вообще бұзып жатрсың ғой. Е, болмадың сен. Мамасының мынау кисточкаларын, достар, қарасаңыздаршы, бәрін ойнап тастады ғой. Базар жоқ. Достар, короче, біздің видеомыз осындай болды. Тамиға жесткий пранк жасадым. Жесткий ма, жесткий емес па? Зошки. Зошки ма? Мен шынымен сондай көрінбей қалсаң, не істер едің? Дубайға кетіп қалсам, самолеттің ішіне бүйтіп, бүйтіп кіріп. Иә. Ә, достар, шынымен көрінбейтін адам болсаңыздар, не істер едіңіздер? Комментке жазыңдаршы. Дубайға кетіп қаласың, там не істесең болады тағы? Не істеуге болады көрінбесең? Турцияға барамын. Тур, шетелдерге кетіп қаласың. Білмеймін, тағы да не істеуге болатынын. Көп нәрсе істеуге болады негізі көрінбей қалсаң. Боласың. Мектепке барасың да, көрінбей қаласың да, қашып кетесің. Ә! Или барып отырасың да мектепте, бүйтіп партада көрінбей, и қағаздарды әркімге бүйтіп лақтырып, прикол ұстайсың, короче. «Мынау қағаз қаяқтан ұшып келді? Ей, кім, сен ба лақтырған?» — деп бір бірімен ұрсып. Короче, негізі көрінбейтін адам болсаң, күшті ғой, бірақ ол шын өмірде болмайды ондай, иә, Тәме? Қиын ғой ондай, иә? Иә. Достар, в общем, осы видео ұнаса, лайк, коммент басыңыздар және де осы каналға подписаться етуді ұмытпаңыздар. Достар, біз Тамикошқа осындай пранк жасадық. Ал, Тами, пока деп қой подписчиктерге. Пока. Сау болыңыздар, достар, келесі видеоларда кездескенше.